Неге кешігіп жатыр екен? Мүмкін мұғалім алып қалған шығар. Онда сабақ болмайтын шығар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіз бе, мұғалім? Кешігіп келгеніме кешірім сұраймын. Қайырлы күн, достар. Сендермен бірге 5-5 бағдарламасы. Мұғалім, сізде бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Уайымдама. Кешігіп келгенім үшін кешірім сұраймын. Менің сағатым дұрыс жұмыс істемей тұрған сияқты. Сол себептен аздап кешігіп қалдым. Сіз болмасаңыз біздің көңіл күйіміз болмайды. Я, сізді ұзақ күткендей болдық. Бәрі түсінікті болды. Сендерді уақыт алдаған ғой. Шынымен де уақыт алдай ма? Әрине. Сенбесеңдер, қараңдар. Міне. Бұл не? Бұл құм сағат. Мұнымен уақытты білуге болады. Қалай сонда? Оның бетінде тіпті санда жазылмаған ғой. Бұл сағатқа сандардың қажеті жоқ. Ішіндегі құм астыңғы бөлікке белгілі бір уақытта құйылып бітеді. Мысалы, мұна құм бір минуттың ішінде құйылып бітеді. Бұлай аударып қойған жағдайда. Көрдің бе? Осы уақыт ішінде өткен сабақты қайталап үлгереміз бе? Қане есімізге түсірейік, өткен сабақта қай санмен таныстық? Өткен сабақта екінші ондықтың сандарымен танысқан болатынбыз. 11-ден 20-ға дейін сандар болатын. Жарайсың, іңкәр. Онда бірден бастап 20-ға дейін санайық. Сен қазір мына сандардың үстіне тұрып, әр санды аяғыңмен басып санап шық. Жарай ма? Қане көрейік, келе ғой. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жетті, сегіз. Үңкәр, тезірек құм таусылайын деп қалды. Тоғыз, он. Он, жарайсың, Үңкәр. Орныңа отыра ғой. Батырхан, онда саған сиқырлы экран көмекке келеді. Келістік пе? Келістік. Олай тіпті тезірек санауға болады. Санай ғой. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Бәрі келді. Өтте жылдам екенсің. Қараңдар, сағаттың құмы әлі бар. Қалай ойлайсыңдар, біз қанша уақытта қайталап шықтық? Біз өтте жылдам қайталадық. Демек, уақытымыз көп кеткен жоқ. Егер сен де тезірек санағаныңда... Балалар, ұрыспаймыз. Міне көріңдер ме, құм төменгі бөлікке құйылып бітті. Демек, бір минут өтті деген сөз. Енді мен құм сағатты ауыстырып қоямын, ал сендер тып-тыныш отырып қараңдар. Мұғалім, мына сағат бұзылып қалған сияқты. Батырхан, неге олай ойлайсың? Өткені ол өте баяу қозғалып жатыр. Иә, көп уақыт өтсе де сағаттың құмы азаяр емес. Естеріңде болсын. Бос отырғанда адамға уақыт өтпейтіндей көрінеді. Ал өздеріңе пайдалы іспен айналыссаңдар, уақыт жылдам өтіп кеткендей болады. Иә, шынымен де уақыт алдайды екен. Үңкәр, сағатты тағы үрлет тексеріп көрейік. Ол үшін мен бір минутта екі қолымды жерге тіреп, кеудемді көтеріп, жаттығу жасаймын. Жарайды, жасасын. Ал біз Үңкәр екеуміз санап отырайық. Қане, құм сағатпен бірге. Дайынсың ба? Иә. Ал баста. Біреу, екеу, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Жарайсың, Батырхан. Жаттығуды өте керемет жасадың. Қараңдаршы, құм әлі құйылып бітпепті. Демек, бір минут әлі өткен жоқ. Дұрыс айтасың, Батырхан. Уақытқа байланысты әңгімемізді кейін жалғастырамыз. Ал қазір мен сендердің нені бірінші, ненің кейін болғанын ажырата алатындарыңды тексергім келеді. Қызық екен, көрейік. Бүгін сабаққа кім бірінші келді? Біз келдік. Ал сіз кейінірек келдіңіз. Дұрыс айтасыңдар. Мен кешігіп келдім. Ал енді сиқырлы экранға қарайық. Қане балалар, айта қойыңдар, қай гүл бірінші бүршік жарады? Мен айтайыншы, ең бірінші бәйшешек бүршік жарады. Дұрыс айтасың, ал әрі қарай кеттік. Батырхан, қалай ойлайсың, адамдар бірінші сыпырғышты ойлап тапты ма? Әлде шаң сорғышты ойлап тапты ма? Әрине сыпырғышты ойлап тапты.
Ал шаң соргышты адамдар жуырда гана ойлап тапкан. Дұрыс айтасың, Батырхан. Ал қалай ойлайсыңдар, алдымен алма пайда болды ма? Әлде алма шырыны пайда болды ма? Алма өспесе шырынды қайдан аламыз? Әрине алма бірінші болады. Алдымен алманы өсіреміз, сосын оны теріп алып шырын дайындаймыз. Дұрыс айтасың, Үңкәр. Үңкәр, сен шырын туралы айтып едің, менің де шырын ішкім келіп кетті. Жақсы, Батырхан, енді сен білсең айта қойшы, алдымен таңқурай ма, әлде тосап па? Тосап бірінші болады. Ой, мен қателесіппін, ең бірінші таңқурай өседі, сосын оны жинап алып, тосап әзірлейміз. Енді дұрыс болды. Ал қыста суық тиіп қалған кезде таңқурай тосап мен шай ішеміз. Жаңа Батырханның шырын ішкісі келіп кетіп еді, енді менің шай ішкім келіп кетті, Үңкәр. Иә, таңқурай тосабымен шай ішкенге не жетсін, бірақ ол үшін аурудың қажеті жоқ. Ал енді сиқырлы экранға назар аударайық. Ең алғаш дөңгелекті ойлап тапқан ба? Жоқ, көлікті ме? Әрине, көлікті ойлап тапқан. Қалай ойлайсыңдар? Құлпынай бірінші пісе ме? Әлде қарбыз ба? Алдымен құлпынай піседі, өйткені жаздың алғашқы күндерінде ақ құлпынайдың дәмін татуға болады. Ал қарбыз жаздың соңына қарай піседі. Ауылда ұйқыдан әтеш бұрын ояна ма, әлде мысық па? Әтеш таң бозынан айғайлап, ұйқыдан оянатын уақыт болғанын білдіреді. Алматыдан Астанаға қарай бір уақытта пойызбен ұшақ шықты. Астанаға қайсысы кеш жетеді? Пойыз кеш жетеді, өйткені оның жылдамдығы ұшаққа қарағанда төмен болады. Өздерің сүйсіне жейтін барсақ, бірінші ойлап табылды ма? Әлде алдымен қамыр үйленді ме? Бірінші қамыр үйленеді, өйткені әжелеріміз алдымен қамыр үйлеп, сосын бауырсақ пісіреді. Қалай ойлайсыңдар? Бірінші көйлек тігіле ме? Әлде мақта өсіріледі ме? Алдымен мақта өсіріледі, сосын оны жинап, жіп жасап, жіптен мата өндіреді. Матадан киім тігеді. Ал қағаз бен ағаштың қайсысы бұрын пайда болған? Қағаз жасау үшін алдымен ағаш өсіру керек, сосын ағаштарды кесіп, қағаз жасайтын арнайы комбинаттарға апарып, өңдеп қағаз шығарған. Өте қызық екен. Мен қағазда ағаштан жасайтын генді ғана түсіндім. Балалар, алда әлі талай қызықты ақпараттармен танысатын боласыңдар. Бүгінге осы. Сабақ аяқталды ма? Уақыт тез өтіп кеткен сияқты. Иә. Уақыт бізді тағы да алдап тұрған жоқ па? Жоқ, Үңкәр. Сендер өздеріңе пайдалы іспен айналысып, уақыттың қалай өткенін білмей қалдыңдар. Ал қазір көрермендермен қоштасатын да уақыт жетті. Келесі кездескенше. Сау болыңдар. Сау болыңдар, достар.